Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін Бейжіңде бір белдеу бір жол ынтымақтастығының үшінші форумы басталды. Биыл бұл жобаға 10 жыл. Мерейтойлық жиынға қазақ басшысы да барған еді. Қазір сол жерден әріптесім Қорған Қонысбайұлы тікелей эфирге шығуға әзір. Қорған, қайырлы таң. Бейжіңдегі үшінші форумға қанша елдің өкілі жиналған? Рахмет, Марал, қайырлы таң, қазақ елі. 2013 жылы елімізге мемлекеттік сапармен келген Қытай төрағасы Си Цзиньпин бір белдеу бір жыл бастамасын ұсынған. Биыл осы жобаға 10 жыл. Мерейтойлық үшінші форумға Қытай тыңғылықты дайындалған. Бейжіңге 130 елдің ресми өкілі келді. Қазақ президенті де осында. Үшінші форум бір сағат бұрын басталды. Жиында сөз алған Си Цзиньпин заманауи әлем үлкен өзгеріске ұшырағанын айтты. Тек біз өз елімізде емес, сондай-ақ бір белдеу бір жылға кіретін мемлекеттерді де жаңғыртуға мүдделіміз деді. Ал жаңғыру өзара тиімді әріптестікке негізделеді дегенді қосып айтты. Төраға Си Қытай-Еуропа жолын Транс-Каспий дәлізі арқылы дамытуға ниетті екенін де жеткізді. Бұдан бөлек көршіміз Еуразияда жаңа логистикалық дәліздер ашпақ. Сосын Ресей президент сөйледі. Владимир Путин бір белдеу бір жолға мүше мемлекеттермен транспорттық әлеуетті арттыруға бейілдіміз дегенді жеткізді. Ал үлкен форумда үшінші болып қазақ президент сөз алды. Қасым Жомарт Тоқаевтың баяндамасы 20 минут бұрын аяқталды. Мемлекет басшысы ортақ транспорттық жүйе құруды ұсынды. Оның ішінде теңіз порттары мен темір жол желісін ашу керек деді. Әрі Транс-Каспий дәлізінің маңыздылығына тоқталды. Жалпы форумға 20 шақты елдің басшысы, 30-дан аса халықаралық ұйымның жетекшісі қатысып жатыр. Әуелде бір жол бір белдеуге 15 шақты ел кірген. Бүгінде Қытай тарапы жиһандағы 150-ден аса елмен және 32 халықаралық ұйыммен тиісті құжатқа қол қойды. Бұл әлем елдерінің 1/3 бөлігі, немесе жаһан халқының 63%. Дүниежүзілік банктің есебіне сәйкес 2030 жылға қарай бір белдеу бір жол әлем бойынша 40 миллион адамға кедейліктен шығуға көмектеседі. Қытай билігі 10 жылда осы жобаға 936 миллиард доллар жұмсаған. Сарапшылар Қазақстан үшін бұл жоба арқылы бұл жобаның пайдасы болғанын айтады. Яғни біздің еліміз өзінің транзиттік потенциалын арттыруға мүмкіндік алды дейді. Мәселен, белдеу жол құрылмай тұрып 2013 жылы Қазақстан мен Қытай арасындағы тауар айналымы 17 миллиард доллар болса, бүгінде ол 31 миллиард долларға жеткен. Енді мұны 2030 жылға дейін 40 миллиард долларға дейін ұлғайту көзделіп отыр. Әзірге айтарым осы. Алдағы сағаттарда жаңалық күтіңіздер. Марал, сөз өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Бейжіңнен бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Қорған Қонысбайұлы. Хабарымызды жалғастырамыз.